Қадырлы телекөрермен, әуелеткен әсем әннен кейін біз тікелей эфирдегі бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Енді студиямыздың төріне қадырлы қонағымыз келіп жайғасты. Ендеше таныс болыңыздар. Дәстүрлі әнші, жас әнші Жұлдызай Тұрғынбек. Студиямызға қош келдің. Қайырлы таң болсын, Жұлдызай. Енді бүгін біздің бағдарламамызға әдемі қазақтың қара домбырасын арқалап келіп отырсың. Енді көрермендеріміз қарап түсініп отырған шығар. Бүгін бізде әдемі ән шырқалады, жанды дауыста қазақтың әдемі әуезді әнін тыңдайтын боламыз. Yeah. Дайынбыз ғой? Иә. Yeah. Экранға көрермендерге де айтайық, экранға жақын отырсын, иә. Дауысын шығарып. Ал, Жұлдыз, студиямызға қош келдің. Таңғы көңіл күйің қалай? Таңғы көңіл күйім жақсы. Қандай жаңалықтар болып жатыр? Біздің білетініміз, естігеніміз, көргеніміз жалпы байқауға қатысып жүрсің. Түрлі байқауларға. Жақында өткен облыстық термешілер сайысында да өзіңнің өнеріңді көрсеттің. Жүлделі орыннан көріндің, үздіктердің қатарынан көріндің. Шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет, көп-көп рахмет. Енді жоспарлар, қандай байқаулар? Алла қаласа, осы көктемде жас екпін деген Кенен Әзірбаевтың атындағы конкурс болады. Әрине, Кенен атамның әндері шырқалады онда. Сол конкурсқа бағымды сынауға дайындалып жүрмін қазіргі уақытта. Дайындығыңды пысықтап жатсың. Yeah. Енді Жұлдызай, қазір жастардың басым көпшілігі эстраданы таңдайды. Дәл осы эстрадада өздерін бір жарық жұлдыз сезіну үшін барын салып жатады. Тіпті продюсерлермен жұмыс істеп жатады. Енді өзіңе байқап отырмыз, термешілердің байқауына қатысасың, дәстүрлі ән орындайсың. Бала кезден таңдауың, қалауың осы бақыт болды ма? Мен бала кезден қалауым күйшілікпен айналысқанмын. Кішкентай кезімде. Кейін уақыт өте келе әнге де қызығып, әнді өзіме қосымша әнді қатар алып жүрсің. Қандай күйлерді жақсы орындай аласың? Көңіл ашар, балбырауын, және де көптеген күйлер. Өнердегі ұстазың кім? Өнердегі ұстазым қазіргі таңда оңтүстік Қазақстан саз колледжінің ректоры Серікбаев Әлімжан Рысбекұлы. Енді дәл осы дәстүрлі ән өнерінде кімге қарап бой түзейміз, кімге еліктейміз, немесе кімнің осы өнер жолын үлгі тұтамыз? Жалпы еліктеймін деп айта алмаймын, бірақ сол кісінің әндерін тыңдаймын. Айгүл Құсанова, мысалы, айтатын болсам, батыстың нақышында өзінің батыс мектебі бойынша орындайды. Сол кісінің, мысалы, әндерін үлгі тұтамын өзіме. Енді білуімше дәстүрлі ән өнерінде бір емес бірнеше бағыт бар, тіпті осы жергілікті Қазақстандағы әрбір аймақтың орналасуына қарай әртүрлі мақамдар қалыптасқан. Тіпті Жетісудың дәстүрлі ән өнерінде өзгешеліктер бар. Батысқа барсақ мүлдем басқаша. Енді қай бағытты көбірек орындайсың, қай бағыттағы әндерді көбірек шырқайсың? Негізгі бағытым арқа. Арқа мен Жетісу. Енді дәлелі болсын, Нұрсұлтан, тыңдап көрелік, е? Қандай ән орындаймыз? Қандай ән дайындап келдің? Шашубайдың Аққайын орындап берейін. Қабылдайық. Алас қошқар байдан
басында буда мұлда батақтан кем еділге сайдым оға аға қиғаққа аға қиғаққа аға қиға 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 қай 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 аға қиға қай аққа ем жалған ол өт тау дәурен ай қалқым мен арасында салдым сайран ау келді тамаша қандай керемет дауыс енді таң атпай біздің бағдарламамызды тіпті біздің студиямызды әдемі күйге бөлеп отырсың Жұлдыз ай сізге үлкен рахмет айтамыз енді әлгінде өзің айтқандай құдай берген өнердің арқасында дамыл таппай жүргеніңді байқадық түрлі байқауларға қатысып жатсың бақ сынап жатсың енді замандастарыңның қатарластарыңның арасында жалпы деңгейі әлдеқайда жоғары біздің өңірімізде жүрген мақтанышымызға айналған кімдерді айтар едің Өзімнің қатарластарымнан ба? Әрине. Қазіргі таңда өзімнің группаласым. Талғат Балжан деген қыз бар. Ол Жақып ағайда оқиды. Сол қызды мақтан тұтатын мен өзім. Мінекі мойындағанда ерлік, е? Иә, енді Жұлдыз расында домбыраның күмбірі, оның қоңыр үні жалпы кімге де болсын жақын, е? Енді өзіңнен сұрағым келіп отырған жаңағы әр өңірдің өзіне тән мақамы болады. Олардың ерекшеліктері қандай? Қай өңірдің мақамы негізі өзіңе қатты ұнайды? Жалпы дәстүрлі ән өнерінде мысалы төрт мектеп бар. Анық айтылатын төрт мектеп бар. Ол Арқа, Жетісу, Алтай Тарбағатай және де Батыс. Осы төрт мектепті қамтуға тырсам өткені. Әр мектептің өзінің ерекшелігі бар, әр өзінің қағысы, мақамы бар. Мысалы, ол табиғатына байланысты деп ойлаймын. Өткені, Арқаның, мысалы, табиғаты кең жазықты, сондай кең, диапазон кең әндер шырқалатын табиғаты сондай да өзінің. Сол жердің табиғатына байланысты олардың да әндері дәл солай. Дәл солай. Ал батысқа келетін болсақ, батыстың мысалы қысы өте суық болады, және де қатты болады да, шай. Соған байланысты әндері де андай ырғақты, жылдам сондай бір екпінмен орындалады да. Өздерінің табиғаты сияқты. Тамаша, енді бізде шардаралық тұрғындар көрерменіміз хабарласып жатыр. Дауысын қалай күтеді қарындасымыз дейді. Дауысын арнай бір баппен баптайды ма деген сұрақтар туындап жатыр. Дауысымды күтемін, иә. Мұзай су ішпеуге тырысып, өзімді әрқашанда күтінуге тырысам. Ылғи күтіммен жүресің. Иә, күтіммен. Бірекен айтып өтсең. Салқын су ішпейміз. Жылы киінеміз, міндетті түрде шарф, міндетті түрде орамал тамаққа тағып алып жүремін. Тамағыңды жылы ұстауға тұрсам? Иә, жылы ұстауға тұрсам. Тамаша, қарапайым ғана кеңестер қарап отырсақ, бірақ күнделікті өмірде қолдана бермейтін дүниелер. Енді көрермен тарапынан жалпы тағы да қолқа салып, тағы да бір ән шырқап берсінші деген өтініштер түсіп жатыр. Орындаймыз ғой. Қандай ән шырқаймыз? Кенен Әзірбаев атамыздың бастауын орындап берейін. Ал тыңдайық ендеше. Әр термен орындаған сайын домбыраның дауысын күйге келтіріп отырасың. Суда
туған жерің оңай ақынға, қара сөзден өлің оңай халқыңа. Адам қызмет етпесең сабыр ой, атақ деген жілер оңай ақылға. Керемет тамаша. Енді бір ғана әннің аясында Қазақстанның дархан даласын, жазиралы кең жайлауын, тіпті кең пейілді мінезін сыйдырып отырған сияқты әсер қалдырады. Шынында даусының ашықтығы, енді домбырамен үйлесіп жатқандығы барлығы дерлік көңілімізден шығып отыр. Енді бұл міндетті түрде көрерменнің де жалпы құлақ құрышын қандырып отырғаны ақиқат. Енді Жұлдызай, білуімше осы естіп жатамыз, осы өздері білім ала жүріп, өздерінен жалпы шәкірт тәрбиелеп жатқан жастар өте көп. Өзіңнің қатарындағы жастар өзінің білгенін ұмытып қалмас үшін өзінен кейінгі сіңілдеріне үйретіп жататын, тіпті мектептегі арнай бір үйірмелер ашқан жастар бар. Дәл осындай бір әдемі дәстүрді, әдемі жолды жастарға үйрету ойда бар ма? Әрине. Мысалы, қазақтың осындай өнерін өзінің білгенімді үйреткенім маған да жақсы. Демек, болашақта ойда бар, қолға да бар, иә. Ең жоқ дегенде үйдегі іні сіңілерімізге, оларға іні қарындастарымызға, олардың өзі бір дәл осы әнді, домбыраның үнін естіген кезде бір ерекше ықыласқа, құлшынысқа ие болатын секілді. Енді Жұлдыз, түрлі байқау дәл осы дәстүрлі әннің аясында өтіп жатқан текті сөздің түресі термеде, терме сайысы бойынша бұл байқаулардың барлығы әншілерімізге бір ерекше серпін сыйлайды, иә? Серпілтіп тастайды. Енді сол байқауларға тоқталайықшы. Жалпы қандай бойыңа байқаулардан не аласың, жалпы не үйренеміз? Өзге де қатысушыларды көрген кезде. Жалпы ол байқау деген өзіңнің жылдар бойы жинаған мысалы тәжірибелеріңді сол жерде паш етесің. Ұстаздың еңбегін көрсететін көрсетесің, өзіңнің еңбегін, ұстазыңның еңбегін сол жерде дәлелдейсің. Енді отбасында, үйде ата-анаң қайсы өнерге жақын? Кімнен дарыған? Енді көбіне айтып жатамыз, ер азаматтарға нағашысынан дарыған деп, е? Ал өзің? Иә, сол мен өзімнің анам өлең айтады домбырамен. А, мінекей, тамаша. Анаңның бастаған ісін, бастаған өнерін өзің жалғап келе жатқан жағдайың бар. Енді таңертең мен біздің арнамызға келіп сұхбат бергеннен кейін біз әрбір қонақтан қонақ кәде сұраймыз, қолқа салып ән орындауын өтінеміз және де таңғы тілек сұрайтынымыз бар. Сондықтан көрерменге, қазақ еліне өзіңнің таңғы тілегіңді жолдасаң. Әрбір арайлап атқан таң, мысалы, барлығымызға ондай шапағатын төгіп, барлығымызға сәттілік тілеймін. Күндеріңіз сәтті өтсін. Иә, алтындай уақытыңды бөліп, арнайы келгеніңе біз де алғысымызды білдіреміз. Қадірлі телекөрермен, бізде бүгін студияда дәстүрлі әнші Жұлдызай Тұрғанбек болған болатын. Ал біз бағдарламамызды әрмен қарай әсем әнмен жалғастырамыз. Біз өмірге болыңыздар.